Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Талдықорғанда індет күшейіп, қызыл аймаққа кірді. Корона індеттің көбеюіне байланысты бүгіннен бастап шаһарда локдаун енгізілді. Эпид ахуалдың ұшуын санитарлар бірауыздан тұрғындардың жайбарақаттығының салдары дейді. Осы орайда мониторингтік топ рейдке шықты. Жаңа қаулыға сәйкес сенбі жексенбі күндері сауда үйлері, қоғамдық көліктер мен моншалар, фитнес орталықтары және мәдени нысанның жұмысы тоқтатылды. Ал тамақтану орындары тек тасымалдау қызметін атқарады. Мұндай шектеу шаралары екі аптаға жалғасады. Яғни 29 қаңтарға дейінгі демалыс күндеріне локдаун жарияланды. Бұл Талдықорғанда эпид ахуалдың нашарлауына байланысты қабылданған мәжбүрлі шешім. Бүгінгі күнде 14 күн ішінде бізде 200 науқас тіркелген. Солан больницы эпид ахуал мен тұрақсыз болғанда бізде қаулы шыққан. 8-ші қаулы 12-ші қаңтардан. Бүгінгі күнге локдаунда сенбі жексенбі күні біздің орталық қаланың орталығында Гауһарана, Шевченко, Құрманов, Ақынсара квадратында барлық нысандар жабылды. Тек қана азық түлік пен аптека жаңағы сол нысандар істеп жатыр. Талдықорған қаласында бүгінгі күнге 8 мониторлық топтар жұмыс жасап жатыр. Күнделікті барлық сауда және сервистік нысандарды тексеру жүргізіп жатыр біздің қаламызда. 15 қаңтарда енгізілген карантиндік шектеу жайлы мониторинг топ алдын ала халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізген еді. Әлеуметтік желіге бұқаралық ақпарат құралдарынан ақпарат таратты. Енді сол талаптардың орындалу-орындалмауын жауаптылар тексерді. Тексеру тобы алдымен шаһар орталығына барды. Санитар талаптарды бақылады. Өкініштісі, кейбір сатушылар тарапынан бейқамдық байқалады. Халыққа масксыз қызмет көрсетуде. Мұнан бөлік сауда үй ішіндегі тамақтану орындары да жұмысын тоқтатуы тиіс еді. Алайда қызмет көрсетіп жатқандары да кезікті. Жаңа қаулыдағы талаптарды орындамағандарға қатаң ескерту жасалды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұмановтың айтуынша, санитарлық талаптарды сақталуы індеттің өршуіне кедергі жасайды. Сондықтан қабылданған шараның маңыздылығын халық жете түсінуі шарт. Ал өңір басшысының орынбасары Батыржан Байжұмановтың өткен бір тәуліктің өзінде облыс аумағында тәжді індетін 89 адам жұқтырғанын айтты. Облыс бойынша 89 жағдай тіркеліп отыр. Соның ішінде 28-і Талдықорған қаласында анықталды. Ана індеттің таратуын тоқтату үшін біз Талдықорған қаласында Көксу ауданында локдаун жарияладық. Ауруханаларда қазір 500 адам емделуде. Соның ішінде 35-і ауыр жағдайда жатыр. Өкінішке орай осы айда 10 адам өмірден өтті осы аурудан. Локдаун күндері ойын-сауық нысандарының жұмысына да тыйым салынды. Мониторинг топ тексеру барысында талапты бұзғандарды анықтады. 9 нысан иесіне әкімшілік хаттама толтырылды. Рейдтік шаралар жүйелі түрде жалғасады. Елдана Сәрсенбаева, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. COVID-19 бойынша елдегі ахуал өткен тәулікте 972 адамның бойынан вирус анықталды. Оның 121-і Нұрсұлтан мен Алматы қаласының тұрғындары. Ал Павлодар облысынан 110 адам тіркелді. Жалпы елдегі жағдай көңіл көншітпейді. Коронавирус инфекциясын жұқтырған 290 адамның жағдайы нашар. 46 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Бүгінде індеттен ел бойынша 24065 науқас ем қабылдауда, 6145-і стационарда, 17920-ы амбулаторлық жағдайда. Қазақстан бойынша COVID-19-ды жұқтырғандардың жалпы саны 167000-нан асты. Алматы облысын кешенді газдандыру үрдісі қарқынды. Қазіргі таңда аймақта жылу қазандықтары тегіс көгілдір отынға көшіріліп жатыр. Алдағы 2 жылда өңірде 88 блокты модульді қазандық салынады. Тұрғындар игілігіне арналған игі іс Қарасай, Еңбекшіқазақ, Панфилов, Талғар ауданында жүзеге асырылады.
Құралай Бабаева 30 жылдан бері Бозторғай шағын ауданында тұрып келеді. Ең алғашқы жылдары ол үшін үйді жылту үлкен әбігер еді. 4-ші қабатқа көмір тасып, от жағып, неше жыл жүрді. Қаңтардың қақаған аязында судың қатып қалған кездері де болған деп еске алады. Қазір жылуда мүлде мәселе жоқ, үйде көлекшең жүреді. Бұға дейін біз деген балконда пеш орнатқыздық. Пешке көмір алып білетіміз тасып, мешіктен. Отынымызды жинайтымыз, мешікпенен тасып жүретіміз. Ол бізге өте қиын болған жағдай болған. Ені қазір рахат. Өте қуаныштымыз, бүкіл халық қуанышты. Бозторғаймен Мелиатор шағын ауданына блокты модульді қазандық 2018 жылы орнатылды. Орталықтан келетін жылудың қазір рахатын 23 көп қабатты тұрғын үй көріп отыр. Бұл 538 пәтер. Құрылыс жұмыстарын Асылтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарды. Жоба құны 472,1 миллион теңге. Үйдегі жылу мына үлкен қазандықтан жіберіледі. Қуаттылығы 1,2 мегаватт. Мұнда бәрі арнайы бағдарлама көмегімен жүзеге асады. Толық автоматтандырылған табиғи газбен жұмыс істейді. 11 блочный модуль қазандықты орнатып отыр. Қазіргі уақытта 11-дің 10-ы істеп тұр, 4-еуі газбен, 6-ауы соляркамен. Осы жақын арада ол 6-ауы да газға қосылады. Ал енді бір блочный модульді қазандық қалған, оның толығымен құрылыс жұмыстары осы ағымды жылдың 20-шы қаңтарына дейін толығымен аяқталады. Бозторғай шағын ауданының кішкене тұрғындары да риза. Өткен жылы балаларға арнап, үй алдынан жапшаңа ойын алаңы салынды. Аумағы 500 шаршы метр. Әткеншектен бастап, жүгіруге, секіруге арналған құралдар орнатылған. Спортты сергеткен жастар үшін ашық аспан астындағы футбол алаңы да қоса жасалыпты. Бұрындары доп тебуге орын іздеп жүретін жеткіншектер енді алаңсыз. Балаларымызға жақсы болды. Бұрын мына жерде үлкен бір здание тұратын кочегарка. Не еш нәрсе көрінбейтін, балалардың ойнайтын жері жоқ болатын. Балаларға қазір жақсы болды, жазда да, қыста да. Талғар қаласында қазіргі күні 164 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Шаһардағы орталық жылу осыдан 23 жыл бұрын тоқтатылған болатын. Көмір тасып, от жаққан тұрғындар мәселесін шешу үшін облыс әкімі блокты модульді қазандық орнатуға пәрмен берді. Нәтижесінде 2019 жылы 15, 2020 жылы 13 көп қабатты тұрғын үй орталықтанған жылу газға қол жеткізді. Көбейгілігіне бағытталған ілгеріс жеке инвесторлар көмегімен жүзеге асырылып келеді. Жалпы облыста биыл мемлекеттік жеке меншік әріптестік негізінде 30 блокты модульді қазандықтар салынады. Қарасай, Еңбекші Қазақ, Панфилов аудандарындағы тұрғындар қуанбақ. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Үсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Қазақстандағы шетел азаматтары назарына енді визалары мен азаматтық мерзімі өтіп кеткен жағдайда олар ешқандай жауапкершілікке тартылмайды. Бұл әлемде тараған пандемияға байланысты қабылданған шешім. Шекараның жабылуына орай еңбек мигранттарына да жеңілдік қарастырылды. 5 маусымға дейін рұқсат құжатсыз елімізде уақытша тұрақтауға құқылы. Енгізілген өзгерістерді облыстық полиция департаментінің көші-қон қызмет өкілдері халыққа түсіндіріп жатыр. Айта кетейік, облыста 7000-нан аса шетел азаматы бар. Олардың өңірде екі қолға бір күрек тауып еңбек етіп жүр. Қазақстан Республикасы заңының 43-ші бабының 2-ші тармағының талаптарына есепке алмай, еңбекші көшіп келушінің Қазақстан Республикасының үзіліссіз уақытта тұруының ең ұзақ мерзімі 12 айдан аспауы тиіс. Отбасын біріктіру үшін, елде одан әрі болу үшін шетелдіктер азаматтығы бір елге кетуіне жақын уақытта 10-15 күн аспай тұруды, оның ішінде 3-ші елдер арқылы шығуға мүмкіндігі пайдалану керек. От пен су тілсіз жау аптада Талдықорғанда көп қабатты үйде өрт шықты. Өрт сөндірушілердің жедел әрекет етуінің арқасында қызыл жалынға оранған пәтерден екі бала мен екі ересек адам құтқарылды. Олар иісті газға улану салдарынан облыстық аурухана мен көпсалалы балалар ауруханасына жатқызылды. Жағдайлары қалыпты. Төтенше жағдайлар департаментіне 14 қаңтар сағат 11:27 Мүшелтөй шағын ауданы 28 үйдің 4 қабатындағы пәтер өртенгені туралы хабарлама келіп түсті. Өрт сөндіру қызметі оқиға орнына дереу жетіп, қызыл жалынды ауыздықтауға кіріскен. Барысында үй ішінде ерлі зайыптылар мен екі бала бар екені белгілі болды. Құтқарушылар бірден азаматтарды құтқарып, қауіп ошағынан алып шықты. Еще там еще. Еще ребенок. Раскрой, скорее, закрой.
Өртті сөндіру бойынша жедел қабылданған шаралар барысында 1981 жылғы ер адам, 1984 жылғы әйел адам және 2015-2019 жылы туған екі баланы өлімнен арашалап қалды. Олар улану, ауырлығы орташа жағдаймен ауруханаға жатқызылды. Алдын ала болжам бойынша өрттің шығу себебі темекі тұқылының сөнбей қалуы. Төтенше жағдайлар департаментінің күшімен 15 адам, оның ішінде 8 бала эвакуацияланды. Тағы 35 адам өз бетінше эвакуацияланды. 15 шаршы метр аумақты шарпаған от сағат 11:48-де ауыздықталды. Оқиға орында төтенше жағдайлар департаментінен 27 қызметкер мен 7 техника, сонымен қатар полициядан 10 қызметкер мен 4 техникасы, қалалық авариялық және шұғыл қызметтері жұмылдырылды. Осындай оқиғалардың алдын алу мақсатында қалалық төтенше жағдайлар басқармасы мамандары шаһардағы пәтер иелері кооперативі төрағаларымен онлайн сұхбат жүргізді. Тіркелген оқиғалар айтылып, мысал келтірілді. Сонымен қатар көпқабатты тұрғын үйлерде газ баллондарын қолдануға болмайтындығын баса айтты. Ал қалалық тұрғын үй инспекциясы қызметкерлері де өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттігін де ескертті. Газовых систем на квартирных жилых домах, просим вас эту информацию нам сразу же предоставлять. Төтенше жағдайлар саласы мамандары сондай-ақ өткен жылдың соңында жарылыс болған екінші шағын ауданындағы үйлерді аралады. Мұндағы мақсаты оқыс оқиғалардың алдын алу. Тұрғындарға ескерту үшін пәтер иелері кооперативімен бірге ақпараттық парақтарын ілді. У меня 10 домов. Бізде 10 үй бар. Әрбір үйде бір екі пәтерден орталықтандырылған газға қосылмаған. Олардың сол бір кездері жағдайлары келмей, я болмаса үйлерінде болмай қалғандар. Қазіргі күні олармен жұмыс істеп жатырмыз газға қосылу бойынша. Жалпы біз қалалық төтенше жағдайлар басқармасы өкілдерімен үнемі жұмыс істейміз. Тұрғындарға қарапайым өрт қауіпсіздігі ережелері туралы баяндап тұрамыз. Азаматтық қорғау офицерлері халықты неғұрлым көбірек қамтуға тырысады. Сол себепті қалалық қоғамдық көліктерге де сақтық ережелері жазылған жаднамалар ілінді. Оған қоса газ тасымалдаушы мекеме жұмысшыларымен кездесті. Қауіпсіздік талаптарын сақтау бойынша нұсқаулық берді. Газ баллондарына өрт кезіндегі әрекеттер мен ескертулер жазылған парақтар ілінді. Төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлерімен бірнеше профилактикалық шаралар өткізілді. Атап айтқанда орналасқан LED экрандарда түсіндіру, оқыту мақсатында видео бейнелер орналастырылды. Талдықорған қаласының төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлерімен қалада қоғамдық көліктерде жаднамалар таратылып, жүргізушілермен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасы көпқабатты тұрғын үйлерде газ баллонын пайдалануға тыйым салынғанын ескертеді. Әр үй иесі өзіне ғана емес, көршілерінің өмірі мен саулығына қауіп төндіретінін еске салады. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Алматы Қапшағай тас жолында 7 көлік соқтығысты, себеп жолдың көрінбеуі туман. Алдын ала мәлімет бойынша айналаны көк түтін торлауының себебі қоқыс полигонының өртенуі. Жалпы Алматы облысында жыл басынан бері 20-дан аса адам жол көлік оқиғасынан зардап шегіпті. Бұл 2020 жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 20% артық. Жол апаттарының алдын алу мақсатында полиция қызметкерлері жолда және қала көшелерін үнемі бақылайды. Облыста ең көп көлік қозғалысы Талдықорғанда. Қала көшелерінде күн сайын мыңдаған көлік қатынайды. Автокөліктердің көптігі жол қозғалысында апаттардың болуына әсер етеді. Қыста жол тайғақтығы тағы бар. Сондықтан қарлы кезеңде жол көлік оқиғалары көбейеді. Басынан 20-дан астам дене жарақатымен байланысты жол көлік оқиғалары орын алғанына байланысты сіздерден ауа райының күрт өзгеруіне байланысты облыс автожолдарының жекелеген учаскелерінде көк тайғағына байланысты жүргізушілер жол ережесін сақтауды және сіздерден жылдамдықты асырмауды сұраймыз. Жолға шыққан кезде ауа райының қолайсызығына қарап үйде отыруларыңызды сұраймыз сіздерден. Полиция қызметкерлерінің айтуынша жол көлік оқиғаларының негізгі себебі жүргізуші жауапкершілігінің төмендігі, яғни жылдамдықтың жоғарылатуынан болады. Сондай-ақ жол ережесін сақтамайтын жаяу жүргіншілер де аз емес. Жолды рұқсат етілмеген жерден кесіп өтіп жатады. Бұл да қайғылы оқиғаның болуына әсер етеді.
У вас соблюдать правила дорожного движения в связи с гололедными явлениями, не превышать скоростной режим, не нарушать правила дорожного движения. Вы на зимнюю резину перешли, да? Да. Абайлаңыз, бұл тәртіп сақшыларының көлік жүргізушілеріне айтар кеңесі. Жолда өзіне тым сенімді болудың қажеті жоқ. Арты қайғылы оқиғаға ұласуы мүмкін дейді. Қаперде болсын, жол қателікті кешірмейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Дамир Анетов, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Облыста соңғы бірнеше күнде 10-нан аса техника қар құрсауынан құтқарылды. Ол туралы полиция департамент өкілдері мәлімдеді. Тәртіп сақшылары тас жолдардың бойында рейдтік тексеріс жұмыстарын жүргізген. Олар қарға байланысты көлік қозғалысы қиындаған қауіпті учаскелерді бақылады. Анықталғандай, өңірде мұндай орындар өте көп. Тексеру кезінде жол тазалығына жауапты мекемелерге ескерту жасалған. Алда кем-кетік тұстардың жойылуы қатаң қадағаланады. Онымен қоса облыстық полиция департаменті басшылығы патрульдік отрядтардың тәулік бойы кезекшілігі туралы шешім қабылдады. Әлемде болып жатқан соңғы жаңалықтарға құлақ түрсек. Германияда коронавирустың жаппай таралуына байланысты карантин шаралары қатаңдатылды. Енді ережені елемегендер босқындар орталығына қамалады. Ал ақшта өткен көрмеде ұшатын автомобиль жобасы таныстырылды. Осы жаңалықтарды жаһан топтамасынан көріңіздер. Германияда карантин шаралары күшейтілді. Енді шектеуге бағынбағандарды Саксония билігі арнайы күштеп орналастыру мекемесіне жібереді. Бұл ғимарат бұрын соңды босқындарды қабылдау орталығы болған. 2017 жылы салынған мекеме төңірегі қоршалған. Оны тәртіп сақшылары бақылауда. Мекемеге карантин ережелерін бірнеше рет бұзған тұрғындар ғана қамалады. Индонезияда қуатты жер сілкінісі болды. Салдарынан аурухана құлап, дәрігерлер мен науқастар үйінді астында қалған. Үш адам қаза болып, 24 адам жарақат алды. Әлі де 10-нан астам адам іздестірілуде. Жерасты дүмпуі 6,2 балға жеткен. Эпицентрі Сулавеси аралындағы Мамаджу қаласының маңында орналасқан. Қазіргі таңда апат орнында құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Американдық General Motors корпорациясы ұшатын автомобиль жобасын ұсынды. Бірегей техника көпшілікке виртуалды электроника көрмеде таныстырылды. Жоба авторларының айтуынша ұшатын көлікке 4 адамға дейін сияды. Құрылғы қала үстінде сағатына 53 шақырымға дейін қалықтайды. Айта кетейік, ерекше көліктің нарыққа шығу уақыты әзірге белгісіз. Өндіру компания өкілдері тиісті келіссөз жүргізуде. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Еңбекші Қазақ ауданында этносаралық тұрақтылықты нығайту мәселелері талқыланды. Шараға қоғамдық келісім ұйымы бастама болған. Жиынға аймақтарға аналар кеңесі мен діни ұйымдар өкілдері жастар қатысты. Ұлтаралық тұрақтылық, татулық пен келісім Қазақстанның өркендеуінің басты кепілі. Сондықтан мемлекет саясаты да осы бағытта ілкімді істер атқаруда. Бүгінде елімізде 140-қа жуық этнос тұрады. Ал Қазақстан халқы ассамблеясы тұрақтылықты сақтауға ықпал етеді. Осы мақсатта облыстағы қоғамдық келісім орталығының ұжымы өңір аймақтарын аралап, түйткілді мәселелерді біліп, халықтың пікірін тыңдауда. Биыл біз аймақтардағы елді мекендерге көбірек көңіл бөлуді жөн көрдік. Біздің әр ауданда этномәдени бірлестігіміз бар. Мәселен, Еңбекші Қазақ ауданында олардың саны 8. Әр ұйымдағылар ерекше ынта жігермен жұмыс істейді. Бізде жыл сайын әр бірлестікке 500 мың теңге бөлінетін. Енді биыл облыс әкімі Амандық Ғабасұлының қолдауымен бұл қаржыны көбейтпекпіз. Семинарда дін мәселелеріне ерекше назар аударылды. Деструктивті діни ағымдар мен діндегі проблемалы мәселелер қозғалды. Дін басқармасының өкілі конфессияаралық келісімді қалыптастыру туралы түсіндірді. Алматы облысының дін істері басқармасы және дін саласындағы проблемаларды зерттеу орталығы әлеуметтік желілерде деструктивті мазмұндағы ақпаратты таратушылармен ол туралы қызығушылығы бар азаматтар жазбасына мониторинг жүргіземіз. Сондықтан әлеуметтік желілер арқылы күмәнді діни материалды қарамаған дұрыс. Сондай-ақ дінге қатысты күмәнді хабарлама мен видео материалдарды таратпау қажет. Дін өте күрделі тақырып, абай болған жөн. Семинарда этномәдени бірлестіктердің өкілдері түрлі тренингтен өтті. Олар жанжалды жағдайларда медиация арқылы бейбіт түрде шешу жолдарын сұрады. Мамандар кеңесін берді. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы.
сурет әлеміндегі Абай бейнесі. Осындай атаумен Талдықорғанда хәкім Абайдың 175 жылдық мерейтой аясында ұйымдастырған байқау өз мәресіне жетті. Мәдениет басқармасы мұрындық болған шара көркемөнер галереясында қорытындыланды. Көрмеге кәсіпқой суретшілердің туындылары қойылды. Жалпы байқауға 750-ге жуық қылғалам шебер қатысқан, оның 10-шы үздік деп танылды. Шара аясында жеңімпаздарды басқарма басшысы Мәрлен Көлбаев құттықтады. Сонымен қатар сала ардагерлеріне де құрмет көрсетілді. Сыйлап, марапат беріп, құрметтеп неткенде мыңда бір рахмет. Абай атамыздың 175 жылдығы арқырдай там тағыда. Көбейе беріп, жасы асқан сайын сүрішлеріміз көбейе берсін. Жетісулық спортшылар тышқан жылды табысты аяқтады. Жерлестеріміз Қазақстан біріншілігі мен әлемдік құрлықтарда жарыстардан 853 медаль жеңіп алды. Оның 300-ге жуығы алтын. 20 атлет халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанды. 124-ті спорт шебері нормативін орындады. Бұл республика бойынша үздік көрсеткіш. Өңірлік баспасөз алаңында журналистермен кездескен облыстық спорт басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаев осылай деді. Өткен жылы жерлестеріміз Токио олимпиадасына 8 жолдама жеңіп алған. Биыл олардың санын 15-ке жеткізу көзделіп отыр. Сонымен қатар паралимпиада, қысқы және жазғы бүкіл әлемдік универсиада, Азия ойындары мен әлем біріншіліктері күн тәртібіне енген. Осыған қатысатын атлеттердің дайындығына ерекше көңіл бөлінген. Қазіргіні 11 дене шынықтыру, сауықтыру кешені жұмыс деп тұрым. Биыл олардың қатары тағы 5 орталыққа артпақ. Әлемдік стандартқа сай су бассейні де қолданысқа беріледі. Ауылды жерлерде де кіші спорт кешендерінің салынуы жоспарлануда отыр. 127 ауылға стрит воркаут алаңдары қаражаты бөлініп, жаңа бұқаралық спортпен айналысуға, салауатты өмір салтын ұстануға осындай жағдайлар көрсетіліп отыр. Жетісу өңірі біздің спортпен шұғылдануға таулы аймақ, көл десе көлі, тау десе тауы бар, өте ыңғайлы спортқа ыңғайлы өңір болғандықтан біздің спортшыларымыз оқу-жаттығу жиындықтарын жақсы деңгейде өткізді деп ойлаймын. 2021 жылда үлкен жарыстар жоспарда тұр. Біздің спортшыларымыз соған жақсы дайындықта деп ойлаймын. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Дүйсенбіде амандықты алып шайық.